Мне кажется, ешкім жоқ сияқты. Қараңдар, достар, бәрі ашық. Менің атым. Ау! Е, сіз шықтыңыз. Мен не, 100 жыл ұйықтап тұрдым ба? Анау не? Не, мен қаным ба, не? Ай, Алла. Қан бар ма осы үйде, а? Қан бар ма? Ой, ойбай, мен қатты что-то мықты болып кеткен ба, не болып кеткен? Мынау қан ба? А, о! Қан емес. А! А! Блин, не істеймін енді? Все. Маған тезірек оның үйіне бару керек. Ал, жүрегім ай. А! Мынау не? Элайджидің несі емес па? Кулон ба, не еді? Ацетон ба? Мынаны киіп алсам, маған жарыққа шығуға болады. Yes! Мен кеттім Элайджиға. Қазір мен ана Элайджидің үйіне барып, оның қандарын ұрлап кетемін, ішемін соларды. А! О! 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 Қайтып отырсың ба, ей? Ей! Сен ойлайсың ба, мен сенен қорқады деп енді? Сақинаңды киіп алдың ба, не? Иә, міне, ал не істейсің, ал? Сәлем, көрші. Қалайсың? Сәлем. Мен сені ұзақ күттім. Енді мен не айтамын, соның бәрін сен істейсің, түсіндің ба? Қай зат айтамын, сен өзіңнен өзің істеп кетесің, білесің ба не екенін? Менің тісіндегі қаным, менің ішіндегі қаным сенің қаның ішінде бар. Түсіндің ба? Жоқ. Мынаны қарашы, вообще сен вампир болып адам болып қалыпсың, түрің әдемі болып қалыпсың. А так түрің жаман ақ еді. Короче, сен айтқан тыңдасаң, мен саған кішкене қан ішуге беремін, түсіндің ба? Қан Ей! слабый болып барады. Кел, кел, ыртта. Ыртта тек. Е, тек ыртта, е. Көп ішсең, мықты болып кетесің. А, мен дайынмын. Бар. Бірінші 10 приседание жаса, 10 приседание. Вот. Жеті. Сен, мен саған ат қойғаннан кейін, сен уже менің оң қолым боласың. Екеуміз әлемді бағындырамыз. Түсіндің ба? Істейміз? Әлемді бағындырамыз. Әлем, әлем. Біз, әлем біздікі болады. Сәлем, иә. О, мынау мынау тупой екен ғой. А, әлем ба? Бүкіл әлем біздікі болады, біздікі. Жақсы. Сен әлі түсінбейсің деген ғой, не? Сен қалай қан ішесің? Ертең адамдарға охота жасау керек бізде, охота. Ты вообще, сен деген слабый сияқтысың ғой, сен вообще. Нормальный вампир шықпайсың енді. Давай, сенің атың Аслипур болады. Аслипур? Иә, бүгінгі күннен бастап Аслипур болады. Жақсы. Ұнайды маған ондай Аслипур. Все, әкел. Мен қазір ұйықтайын, короче. Сен үй жинастыр, түсіндің ба? Мына кухняны, короче, үйлерді жинастыр. Жақсы. Давай, үй жинастыр. Швыр мына жерде, швыр. Айтшы, мына жерде кім тұрған бұрын? Самса. Білмеймін кім тұрсаң. Давай, жинастыр үйді. Давай, мен жиналамын. Блин, достар. Мен қан ішкім келіп бара жатыр. Қайда ананың қаны, а? Холодильник тимеді? Блин, ашылмайды мына цепь. Не, не мынау вообще, арқан ба? А, блин, достар, менде не бар еді ғой? Кілт. Yes. Давайте, достар, кеттік. Ашайық. Достар, қан, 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 қан. О, о, адамның қаны. Қан сияқты, достар, дым ішілмеген. Мне кажется, мынау мейрамға қалдырып қойған сияқты адамның қанын. Yes, бірінші рет адамның қанын ішейін деп жатырмын. Алып көрейік. Мен жинап болдым почти. Дауысына не болған? Аслипур. Мен Аслипур, сен че-то сен че-то до конца волонтер болған сияқтысың ғой. Сен жартылай адам, жартылай волонтер сияқтысың. Жоқ. А че сен как будто Нормально, а? Как будто сен әлі көрші сияқтысың менің. Как будто Көрші. Че-то сені алдап тұрған сияқтысың мені. Алдап тұрған жоқ, ұйықтай бер, Джеффри. Ұйықтай бермей ма точно? Артында не тықтырсың? Ау. Артында қолыңда не тұр? Дымда жоқ, дымда жоқ. Қолың бір нәрсе тықтырсың ғой. Дымда жоқ деймін, айтып тұрмын ғой саған. Ладно, жинастыр, давай, давай. Не? Давай, бас, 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 тез ұйықташы, тез. Ей, сен по өз өзің көрмейсің ғой, не істеп жатырсың? Мен өз өзімді көремін, просто сен көр. Сен че-то ондай заттар айтпайтын едің ғой. Аслипур. Мен саған сенемін, Аслипур. Давай. Жақсы, жинай берейін онда мына жерді. Иә, иә, бағындырамыз, жапшы аузыңды. Все, достар, мен үйден кетемін. Бір, екі, үш. Мен қазір кетемін, мен қазір кете тұрамын. О, жарыққа шығуға болады, менде амулет бар ғой. Иә, иә, мен кете тұрамын. Ой, есік ашық екен. Кете алам. Это не просто гнев болып тұр қазір, достар. Все, достар, наконец мен қанды алып келдім. О, ішемін қазір. А! О, адамның қаны күштірек екен. Мен қазір ана Элайджаға барып, оның көтін айырып тастаймын. Ух, күшім көп болып кетті ғой менің. Сындырып тастаймын ба мына есікті? Вообще, Элайджи, білемін ғой осындай екеніңді, а? Ертең мықты болып кетесің әне. Светті қосшы. Қосшы Мен ма? светке қатты өзімді мінемін. Не болды саған, не болды? Мен ана қанды ішіп қойдым, еще адамның қаны екен ғой, ең күшті қан ғой анау. Неге маған айтпағансың сондай болатынын? Мықты болып кеттің не? Қысшы қане қолды, қысшы ане. Мықты қыс. О, о. Ема. Не үшін іштің қанды? Бірге әлемді бағындырайын бірге. Жоқ, жоқ. Әлемді бағындырамыз. Жоқ, әлемді бағындырмаймыз. Енді не істейміз? Мен білемін не істейтінімді. Не істейміз? Е, не істеп жатсың? Ішіп жатсың, ішіп жатсың. Ей, оның ішінде. Не, не істейсің маған, ана бірдеңе істегің келіп тұр ма? Е, о. Е, білесің ғой ананың ішінде не бар екенін? Не бар? Ананың ішіндегі дәріні ішетін болсаң, сен адамға айналып кетесің. Вот именно. Не істейсің адамға айналып? Менде амулет бар екен, білесің, амулет. Кет бұрын. Асикур, құтырма, мен сені волонтер қылған, білесің ба? Бәрібір маған, Джагараджа. Е, не сені волонтер қылған, не істейсің сен сене? Е, бәрібір маған, не? Мына қарағанда не болды, а? Не ал? Жат, ей! Мен антидот ішемін. Достар. Маған бәрібір. Не істейсің, а? Опа! Өте жаман-ақ жиіркенішті болдым. Жиіркенішті емес. Адамға айналып не істейсің? Адам әлемді бағындырамыз, әлемді, әлемді бағындырамыз. Мен сенімен әлемді бағындырғым келмейді. Ей, Асликур! Сен Сен адам болып кетсең, сен көтіңді айтсаң ғой. Өтірік айт не саған? Екеуміз адамбыз енді. Все, наконец-то мен бұл вампир жеңдім. Қойшы антидотты. Все, сенің уже қара, отражениең көрініп жатыр жайлап жайлап. Менің де. Натуре. Мен 6 жыл волонтермін, мен ескі волонтермін, қалай мен? Все, че, вампир бола алмай қалдың ба, не? Все, болды. Тістерім түсіп қалды. Ема, ема, тісің жоқ. Е! Все, болды. Екеуміз адамбыз. Енді үйден кет, әйтпесе полиция шақырам. Блин, мен күшім жоқ. Блин, мен енді. Все, кет, бар, бол. Бір секунд беремін саған, кет, жоғал. Енді не істеймін, мен басқа тұратын жерім жоқ. Маған бәрібір вообще, кетші, уже адамсың, ешқандай не емессің өзіңе. Мына шешіп тастай берейін ба енді? Я, шеш, болды, не үшін киіп аласың ананы уже қысты күні? Мен енді Бургер Кингке жұмысқа тұрамын ба енді, не істеймін енді? Я, тұрасың.